Хей, бәріңе сәлем, достар. Сендермен бірге мен бүгін Нейтрон. Достар, бүгін мен жалғызбын. Бүгін, достар, біз Skywars режимін ойнайтын боламыз. Осы жаңа Майнкрафтта, достар, 1.20 версиясында, достар, бүгін Skywars ойнайтын боламыз, достар. Выживанияның жалғасы шықпай кетті, жалғасы шықпай кетті десең, неге шықпай кетті десеңіздер, нет, мен жаңадан өзіме учетный запись создать еткен болатынмын. Сол кезде ана мир өшіп кетіпті. Содан Майнкрафтта өзімде ақаулар болып қалып, выживанияның екінші бөлімі шықпайтын болды. Жоқ, бірақ та, достар, сіздер выживанияны ғана күте бермеңіздер. Мен алда өте көптеген ойындар шығаратын боламын. Яғни Майнкрафттан өте көп күшті күшті контенттер шығаратын боламын. Қызықты қызықты қылып. Бүгін Нейтрон, бүгін Еркоштың қолы бос емес екен, сондықтан мен бүгін өзім түсіретін болдым. Видеоны аса лайк, достар, видео айтпашы көрмей жатып лайк басайық, достар. Және де подписчикті, достар, жаңа жылға дейін 100-ге дейін жеткізіп тастайық. Достар, мінекей біздің уже Skywars'ымыздың басталуына да осындай, уже Skywars'ымыз біздің басталды. Бізде, яғни, не берді мына жақта? Бізге қазір көретін боламыз. Мына жақта бізде броня бар, броня аламыз, лутты аламыз. Достар, құротылмай мен арнаға тіркеліп отырамыз. Бізде үстімізге киіп алайық. Мына есіктердің ішінде не бар екен? Мына жақта рудалар бар екен. Өзімізге бұларды шағып алатын боламыз. О, бізге алмазный меч берді, достар. Шляпаны киіп алайық. Железныйдан не шығады екен? О, бізге блоктар берді. Мынаны бүйтіп мына жаққа қойып жіберейік. Қаштық, қаштық, қаштық. Ой, мен өзіме алып қалғанымды айтамын да. Бұл керек емес, достар. Достар, видеоны сразу лайк басып кетіңіз. Сіздерден күтемін. Опа. Қазір анаған жабылып кететін боламыз. Опа. Мынау деген қалай қуып келе жатыр мені? Менің досымды. Мынау кім өзі? Менің досым екен ғой. Менің досым, достар, көк екен менің досым. Опа, мен пұтыма мынаны алып киіп алайын. Мен өз досым жасыл деп ойлап алдым, ойлап едім. Жасыл басқа адам, басқа адам екен. Достар, егер де, яғни, Bedwars'тан видео шығар десеңіздер, комментарияға Bedwars деп жазып кетіңіздер. Міндетті түрде шығаратын боламын. Мен қазір же Skywars ойнап отырмын. Опа. Не істейміз мына жақта енді? Мынау не блок сонда? Түк түсіне алмадым. О, мына адамның артынан барып добить етіп кетейік, достар. Мә, мынау қатты ойнап қояды екен, достар. Ойбай. Ештеңе етпейді, достар, бұл. Яғни мен көп ойнамадым мен бұл ойынды. Кеш, тағы бір катка бастайық. Уже, достар, уже келесі каткамыз басталады біздің. Бұл жақта, 75 уровень болу керек. Ал бізде бірінші уровень болдық біз. 9 секундтан кейін, достар, біздің ойынымыз басталады. Опа. О, біздің ойынымыз да басталды. Біз өзі кім кімбіз? Менің қасымда мынандай тиммейт бар екен, біз қызыл түспіз. Тез сандықтардың бәрін ашып алайық. Одан бұрын. Снежок алып алайық. Міндетті түрде бронямызды киейік. О, бізге Ender Pearl берді. Және бір стак блок. Болды, менің нем түгелдесек те болады. Енді мен атакаға шығам. Кеттім. Ой, мынау не болып қалды? Skywars-тан басқа анау телепорт екен. Новая игра дейді. Мен сонда қалай тірі қалған ба? А, бұл не екен ғой, зритель екен. Выйти из игры басайын. Тағы да достар, тағы қандай ойынды ойнау керек, ойнауға болады екен, бұдан қазір көретін боламыз. Опа, достар. The Bridge деген ойнайтын боламыз, достар. Бір адам кіру керек екен, достар. Бір адам кірсе, ойын басталады. Қазір күтейік. А, біз біреуіміз ғана екенбіз ғой. А, все, достар, біреу кірді. Тағы да біреу кірді. Енді біреу кірсе болды. Достар, қазір жеңетін боламыз. Енді видео бітейін деп жатқан кезде хотя бы осы видеода бір победа алып кету керек, достар. Победасыз қызық болмай қалуы мүмкін. Біздің ойынымыз басталды, достар. Біз қызыл түспіз. Выбор особого предмета дейді. Үш икс золотой. О! А, мына жақта. Типа не екен ғой. Давай, давай. Шамалы қалып еді, достар. Қазір бұны өлтіретін боламыз. Блин, мынау да бір жол салынып бастай береді. Давай, давай. О, достар. Бізде бір очко. Давай. Мен мына адам қаптан өткен. О, мынау біздің базамызға кетті. О, достар, біз жеңдік. Мен қасымдағы тимейтін, достар. Жақсы адам екен. Өте керемет адам екен. Қасымдағы тимейтін. О, достар, бізде уже победа. Победа алдық, достар. Мінекей, достар, мынау менмін. Және де біздікі. Достар, осымен видео аяқталды. Видеоны лайк, міндетті түрде арнаға тіркелуді ұмытпаңдар, достар. Ертең немесе скоро уже біз деген нейтрон, кім, Еркош екеуміз паркур шығаратын боламыз, достар. Міндетті түрде подписаться басып және астында колокольчикті басып қойсаңыздар, біз Еркош екеуміз паркурдан видео шығарған кезде сіздерге міндетті түрде келетін болады. Осымен видео аяқталады. Сау болыңыздар.